Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы «Сен нешедесің?» Бүгінгі сабақта шағын мәтінді түсініп, мәнерлеп, рөлге бөліп оқисың. Мұғалімнің қолдауымен шағын мәтіндегі көптік, тәуелдік, септік, жіктік жалғаулы сөздерді ауызша, жазбаша тілде қолданасың. Жіктік жалғауы: сен нешедесің? Сен 6-дасың. Сен 7-десің. Оқушылар, жіктік жалғауын есімізде сақтайық. Тыңда, қайтала, оқы. Әсел, Әлібек нешеде? Әлібек 8-де. Анна, Саша 7-де ме? Жоқ, Саша 8-де. Сөздердің дұрыс айтылуына назар аударайық. 6-да, 7-де. Бірінші тапсырма. Үлгі бойынша диалог құрыңдар. Үлгі: Әлібек, сен нешедесің? Мен 7-демін. Сен 6-дасың ба? Иә, 6-дамын. Анна 6-да ма? Иә, ол 6-да. Оқушылар, осы үлгіні негізге алып, өздерің диалог құрыңдар. Іске сәт. Үлгі бойынша қандай диалог құрдыңдар? Өз диалогтарыңды біз ұсынған диалог үлгісімен салыстырып көріңдер. Әнел, сен нешінші сыныпта оқисың? Мен 2-ші сыныпта оқимын. Сен ше? Мен 3-ші сыныпта оқимын. Сен нешедесің? Мен 8-демін. Мен де 8-демін. Оқушылар, сендердің де құраған диалогтарың сәтті шықты деген ойдамын. 2-ші тапсырма. Балалардың жасы нешеде? Айт. Оқушылар, ойланайық. Сұраққа қалай жауап бердік? Өз жауаптарыңды біз ұсынған жауап үлгісімен салыстырып көріңдер. Балалардың жасы нешеде? Әлібектің жасы 8-де. Әнелдің жасы 7-де. Сашаның жасы 8-де. Аннаның жасы 7-де. Оқушылар, сендердің де жауаптарың осындай болды деген ойдамын. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақтан не үйрендік? Шағын мәтінді түсініп, мәнерлеп, рөлге бөліп оқыдың. Мұғалімнің қолдауымен шағын мәтіндегі көптік, тәуелдік, септік, жіктік жалғаулы сөздерді ауызша, жазбаша тілде қолдандың. Енді бүгінгі сабағымызға бас бармақ тәсілі арқылы кері байланыс жасаймыз. Сендерге барлық тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Үйге тапсырма. 11-ші беттегі 3-ші тапсырма. Әрқайсың 2 досыңның атын, жасын және оның нені жақсы көретінін айтыңдар. Оқушылар, сабақ аяқталды. Сау болыңдар.